Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Адам құқықтары саласындағы нақты шараларды одан әрі жүзеге асыру саяси жаңғырудың маңызды кезеңі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Твиттердегі парақшасында осылай деп жазды. Сондай-ақ президент тиісті жарлыққа қол қойғанын мәлімдеді. Осыған байланысты Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке бірқатар тапсырма берді. Онда адам саудасы құрбандарының құқығын қамтамасыз ету, әйелдерге қатысты кемсітуді жою, пікір білдіру бостандығы, мүгедектігі бар азаматтардың құқықтарын қорғау сияқты бағыттар қамтылған. Президент қол қойған жарлық адам құқықтарын қорғауды жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік береді. Бұл белгілі заңгер, ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі, Еуропалық құқық және адам құқығы институтының директоры Марат Башимовтың пікірі. Құжатта қазіргі қоғамды алаңдатып отырған бірқатар мәселелер қамтылған. Заңгердің сөзінше, президент берген тапсырмаларды уақытылы орындау үшін үкімет заңнамалық механизмдерді әзірлеуі тиіс. Біздің Қазақстанның азаматтары конституция бойынша өздерінің құқықтары бар, арызды бергенге. Сот шешімдерін шығарғаннан кейін, бірақ жоғарғы сотқа келгенде әртімен олардың құқықтары бар. Біріккен ұлттар ұйымының комитеттеріне біз қол қойдық, шарттарға қол қойдық. Енді сонда ұсынысын берген, арызын бергенге. Бірақ олар шешім шығарғанға енді біздің мемлекет оны орындау керек. Ол механизм жоқ. Ол механизм орындату үшін президент көңілін бөліп тура айтты. Үкімет қазіргі кезде заң жобасын шығару керек, нақты түрде бәрін жазып беру керек. Бүгін Елордада Қазақстан Халқы Ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Жиында сөз алған еліміздің мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев, мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық табысты болуы халықтың бірлігіне және ұлтаралық татулыққа тікелей байланысты екенін атап өтті. Сондай-ақ ол Қасым-Жомарт Тоқаевтың президент болып сайланғанына 2 жыл толғанын атап өтті. Бұл тарихи сәт елдегі жаңа басқару әдісін қалыптастыруға, жаңа заманның жаңа қатерлеріне жауап беруге мүмкіндік береді, деді мемлекет хатшы. Өздеріңізге белгілі, бүгін 2019 жылдың 9 маусым күні мемлекетіміздің жаңа басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бүкіл халықтық сайлаудың қорытындысымен президент болып сайланғанына 2 жыл толды. Бұл тарихи сәт тағылымы мол сабақтастықтың, саяси бағдарды сақтай отыра, үндестіктің, әділеттіліктің және дамудың принциптеріне негізделген жаңа басқару әдісін қалыптастыруда жаңа заманы, жаңа шақыруларына лайықты жауап беруге мүмкіндік беруде. Былтыр халыққа көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын жақсарту үшін мемлекеттік бюджеттен 1,6 триллион теңге жұмсалған. Сондай-ақ, міндетті әлеуметтік сақтандырумен қоса, мамандандырылған медициналық көмек көрсетуге бөлінетін қаржы 5 есеге көбейген. Бірақ халықтың тең жартысының көрсетілетін медициналық қызметке көңілі толмайды. Яғни бөлінген қаржы өзін ақтаған жоқ. Мәжіліс депутаты Лариса Павловес денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдан себебін сұрады. Ведомство басшысы кемшіліктің бар екенін мойындады, медициналық қызметтің сапасын арттыру үшін ұлттық жобалар қабылданып жатқанын алға тартты. Мәжіліс спикері министр келтірген статистикалық сандарды сынға алып, оған аудандық ауруханаларды аралауды, халықпен тікелей жұмыс істеуді тапсырды. Былтыр наурыз бен мамыр аралығында Алматыда 160 медицина қызметкері жұмыста жүріп коронавирус жұқтырған. Бұл туралы Алматы қаласының санитарлық эпидемиологиялық департаментінің басшысы Жандарбек Бекшин сотта хабардар етті. СК фармацияның бұрынғы басшысы Берик Шариптің ісіне қатысты сот тергеуіне куәгер ретінде тартылған ол Алматыдағы орталық клиникалық ауруханада вирустың таралуына қатысты түсініктеме берді. Былтыр инфекцияның жаппай таралуына бірнеше жайт себеп болған. Қорғаныш киімінің жетіспеуінен бөлек, оларды кию тәртібі бұзылған, ауруханадағы оқшаулау жүйесіз жүргізілген. Қабылданатын науқастар ағымы да дұрыс реттелмеген. СК фармация компаниясының бұрынғы басшысы Берік Шәріп лауазымдық өкілеттігін асыра пайдалану бойынша сотқа тартылған еді. Яғни компания қорғаныш киімін уақытылы жеткізбегендіктен медицина қызметкерлері жаппай ауруға шалдықты деген айып тағылған. Берік Шәріпке қаруды заңсыз емдену мен сақтау бабы бойынша да айып тағылып отыр. Каспий тартылып барады. Соңғы 13 жылда теңіздің солтүстік бөлігіндегі су деңгейі 1,5 метрге төмендеп, жағалау 22 мың шаршы метрге қысқарған. әлеуметтік желіде бұл жағдай қоғамдық талқыға түсті. Жағалаудың бұрынғы суреттері көпшілікті алаңдатады. Экологтар Каспий аралдың тағдырын қайталауы мүмкін бе деп дабылға қағып отыр. Көк айдынның суы не себептен тартылып барады? Тілшіміз Әйгерім Ашықбаева тарқатсын. Жыл өткен сайын Каспийдің табаны құмға, жиегі қайранға айналып барады. Жағалау су алып, тереңдегі тастары шығып жатыр. Әлеуметтік желдегі бұл бейне жазба соны айқындайды. Тұрғындар да, теңізшілер де алаңдаулы. В 2010 году был наибольший подъем воды, и береговая линия вот здесь заканчивалась. Вода была здесь еще. Вот видите наши сваи, которые забивались в воде. Причал и причальная. Вот этот парапет, он спасал нас от моря. Сейчас он оказался чисто на берегу. 40 жылдың көрінсі Сергей Көлкенге етене таныс. Жарты өмірін теңізде өткізген ол қайық жасап жарыстарға қатысқан. Әлі күнге дейін сүйіктісін жалғастыруда. 77 жылдан бастап Каспийдің суы толы бастағанын айтады. Оны мұрағатындағы суреттер де дәлелдейді. Сол жылдары өзі басқаратын яқты орталығын жағалауын су басып қалған. Сондықтан бетоннан айлақ жасапты. Бұрын осы жерде фетис айлағы болған. Қазір тым жоқ, тек темірлерінің қалдығы көрініп тұр. Су толғанда ескіріп, қирап қалған. Айлақтың үстіне арнайы асфальт салып адамдар келетін еді. Үстінде тіпті той жасайтын. 2000 жылға дейін су деңгейі көтерілді. Кейін қайтадан түсіп бастады. Бұл арнайы маусымды құбылыс деп ойлаймын. Арасына уақыт салып суға тартылып отырады. Теңіз деңгейі 2006 жылдан бастап төмендеп бастаған. Осы күнге дейін 1,5 метр түсіп кеткен. Бұл Балтық жүйесі бойынша -28,23 метрге жетіп қалды. Салдарынан жергілікті кәсіпкерлер зиян шегіп отыр. 10 лет мы занимаемся строительством. 10 жылдан бері осы салада келе жатырмын. Бұрын қайықтардың суға бататын тереңдігін бейгетіп жасайтынбыз. Қазір бар болғаны 30 сантиметрден аспайды. Міне жақында білеуін құрастырдық. Тапсырыс берушілердің де талабы солай. Бұрынғы қайықтар тұрып қалды. Меніңше бұл Ресейден келетін өзеннің ағысының азаюы. Волга мен Оралдан аз келет, нақты ешкім білмейді. Бір кездері су деңгейі осы белгіге дейін жеткен. Бұл жерге 15 жыл бұрын шөгімі 2 метрден асатын кемелер келіп тоқтаған. Ал қазір бәрі өзгерді. Көріп отырғаныңыздай, жағалаудағы су деңгейі түсіп кеткен. Үлкен кемелер үшін айлаққа құру қиын. Тек шөгімі 60 сантиметрден аспайтын шағын қайықтар ғана кіре алады. Экологтар теңіз деңгейінің -28,5 метр белгіге төмендеу оның экожүйесі үшін қатерлі саналады деп отыр. Бұл жайт Каспий теңізінің әсіресе қазақстандық секторындағы жағалау белдеуінің өзгеруіне алып келеді. Алайда айдыны шағалаға, қойнауы қазынаға толы, Каспий теңізі аралдың тағдырын қайталамайды дейді. Еділ өзенінен құйылатын судың азаюы және климаттың жылуы себеп. Күннің жылынуынан құрғақшылық жайлап барады. Сондықтан ауаға будың көтерілуі азайды. Айта кетейік, Каспийге 140 өзен құяды. Бастысы Волга мен Орал. Қазір өзендердің өзі құрғап қалған. Волга суда азайып барады. Тартылуы, жоғарлауы ол табиғи үрдіс болып табылады. Бұған дейін де солай болған. Мәселен 1930 жылдары ең алғашқы бір ауытқулардың үлкен көлемі байқалды. 1977 жылға дейін 3 метрге төмендеген. Ал келесі жылы 1978 жылдан бастап керісінше көтеріле бастады. Осылайша 1995 жылы плюс 2,5 метрге теңіз деңгейі көтерілген. Бірақ 2005 жылдан бастап қайтадан жаңағы төмендеу процесі басталды. Сондай ғалымдар жақын 10 жылдықта әлемдегі ең ірі тұщы және тұзды су қорының деңгейі айтарлықтай төмендеуі мүмкін дейді. Бұл әрине Каспийге де әсер етеді. Сол кезде теңіздің тартылу қаупі бар. Сондықтан тез арада нақты шаралар қолға алынбаса, экологиялық ахуал қиындай түспек. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Дүйсалиев, Хабар 24, Маңғыстау облысынан. Елде ет бағасы тағы қымбаттауы мүмкін. Оған бірқатар фактор әсер етеді. Ауылдарда мал азығы тапшы. Шаруалардың шығыны шаш етектен. Бір ғана жанар жағармай бағасы шарықтап кеткен. Еңбеккерлердің жалақысын өсіруде уақыт талабы. Мұның барлығы түптеп келгенде тұтынушы қалтасын қағады. Ауыл шаруашылығы министрлігі бағаға бақылау орната алмай отыр. Неге? Тілшіміз тарқатсын. Қазақ ежелден мал баққан ел, төрт түлігін төлді өтіп отырған ауыл аймақ көп. Жауапты ведомство сұнған мәлімет бойынша елде 8 миллион ірі қара, 2 миллион жылқы және 20 миллион қой бар. Статистика жыл сайын 8%-ке өсіп отырады. Мал көбейіп келеді дегенімізбен базардағы баға арыққа көнбей тұр. Әсіресе ет бағасы шарықтап кеткен. Оған ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан бақылау жоқ. Вы сдерживаете цены? Цены мы не можем сдерживать, это законодательно запрещено. фермерлік шаруашылықтарда жаңа жағармайдың құны ол да жоғарылып жатыр. Оны да ескеру керек. Екіншіден, тікелей жұмысшылардың жалақысы. Оны да өсіру қажет. Енді ет бағасы тағы қымбаттап кетеме деген қауіп бар. Себебі биыл шаруалардың шығыны көп, жанар-жағармай қымбат, жем шөп те жетіспейді. Таяуда Маңғыстау облысы мен Қызылорданың екі ауданы қуаңшылыққа тап болды. Министрлік сол жаққа қосымша көмек яки мал азығын жіберуді жоспарлап отыр. Қосымша Қызылорда облысына мынау азық-түлік келісімшарттар процесі арқылы 600 тонна арпа жөнелтілетін болады. Қазіргі уақытта сатып алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Келесі аптаның аяғына дейін ол көлем жетеді. Ет қана емес, көкөніс пен бақша өнімдері де қымбат. Мәселен, қант бағасы әр дүкенде әр түрлі. Министрдің айтуынша, жағдай бақылауда тұтынушының алаңдауына еш негіз жоқ. Менің ойымша, ол үкімет ортадағы делдалдарды ешқашан қолдаған емес, керісінше қазіргі кезде сол ортадағы делдалдардың бағаны көтермеуі мәселесі бойынша тексерулер өткізіп, барлық жерлерде мына бағаның заңсыз көтерілуі бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бағаны заңсыз көтеріп отырған делдалдар бар, жаңағы сауда орындары бар, олардың бәріне айыппұл салынып, оларға қазіргі кезде сотқа беріліп жатыр істері. Қант елдегі тапшы өнімдердің бірі. 50%-тен астамын сырттан сатып аламыз. Тауық еті де солай. Біршама бөлігі импортталады. Сондықтан оның да бағасын арыққа көндіру қиын. Ауыл шаруашылығы министрлігі мәселені биыл шешеміз деп отыр. Бүгінгі күнде бізде жаңағы еліміз бойынша 6 тауар бар. Ішкі нарықты біз толыққанды осы аталған тауарлармен толыққанды қамтамасыз ете алмаймыз. Соның ішінде қант бар. Біз қант бойынша тек қана 50%-ға ғана ішкі нарықты қамтамасыз етеміз. Бірақ та министрлік тарапынан осы аталған мәселені шешу үшін бірнеше жұмыстар жүргізілуде. Соның ішінде биылғы жылы көктемгі дала жұмыстарының нәтижесінде қант қызылшасының егістік алаңы 21,9 мың гектарды құрап, өткен жылмен салыстырғанда 1000 гектарға артық егілді биыл. Министрліктің есебіне жүгінсек, ауыл шаруашылығы саласы мемлекетті қолдаудан кенде емес. Үкімет тарапынан көрсетілген көмек биыл 366 миллиард теңгеге жеткен. Оған әртүрлі бағытта берілетін субсидиялар да кіреді. Бірақ сол қаражаттың қайтарымы әзірге аз болып тұр. Оны сөредегі бағадан да байқай беріңіз. Рауан Мыңбаев, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Арыс қаласында Қазақстан халқының құрметіне мемориалдық тақта орнатылды. Бұл жергілікті тұрғындардың қазақ еліне деген ризашылығынан туған. Мұндағы жұрт 2019 жылы оқ-дәрі қоймасындағы жарылыста қаланы қалпына келтіруде ел бірлігі айқын көрініс тапты деп есептейді. Қазақ еліне алғыс тақтасының ашылу салтанатын өңірдегі тілшімізде көріп қайтты. Қанат сөз қашалып жазылған мемориалдық тақта теміржол вокзалының маңына орнатылды. Мүсінші Мүтәліп Күздеубаев пен ақын Мыңжасар Дәрменовтің еңбегі көпшіліктің көңіліндегі елге деген алғысты дөп басқандай. Салтанатты шараға жиналғандар қиындықта қол ұшын созған ел азаматтарын ешқашан ұмытпаймыз дейді. Арыс қаласы өздеріңізге белгілі 9 жолдың торабы жалғасқан жер, сондықтан барлық ел, барлық шетелден де келетін халықтар осы темір жол торабынан өтеді. Сондықтан осы елге, қазақ еліне бәріне мың алғыс айтқан тақтамызды осы жерден өткен халықтың бәрі көріп өтсін деп осындай ұсыныспен осы жерге қоюды ұйғардық. Оқ-дәрі қоймасындағы жарылыстың болғанына 2 жыл өтті. Жапа шеккендерге көрсетілген көмек көп болды. Баспаналарды қайта тұрғызудағы жұмыла кіріскен іс жеңілдік сыйлады. Небәрі 2 айда бірліктің мызғымас үлгісі көрініс тапты. Бұл ескі күндер мұндағы халықтың есінде мәңгі сақталмақ. Сол кезде білдік, Арыс халқы жалғыз емес екен, елмен бірге екенін. Бұндай жағдай мысалыға отан соғысында да біздің қазақ халқы көрсеткен. Ынтымағы, бірлігі әр уақытта сақталған. Естеріңізге сала кетейін, Арыс қаласындағы 8 000 үйдің 7 000-нан астамы жарылыс кезінде жарамсыз болып қалды. Оларға күрделі жөндеу жүргізіліп, жаңа баспана салынды. Сонымен қатар 62 000-нан астам жергілікті тұрғынның әрқайсысына 100 000 теңгеден өтемақы төленді. Нұрсұлтан Мұхаммеджан, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Шымкенттік прокурорлар қылмыстық істерді қарау мерзімін жеделдетті. Соңғы уақытта 3 буынды модель мүмкіндігі аясында қағазбастылық азайып, апталап жататын істер жылдам қарала бастады. Бұл президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстанда сот төрелігінің 3 деңгейлі моделін қалыптастыру туралы тапсырмасынан кейінгі мүмкіндік дейді. Қадағалаушы орган өкілдері жыл басынан бері жаңа форматта азаматтардың құқықтарына әсер ететін 10 мыңнан астам шешімді дер кезінде зерделеп, 2000-ға жуық істі сотқа жолдаған. Бұл прокуратура, полиция және сот арасындағы өкілеттікті бірізділікке түсіруге бағытталған оң қадам. Прокурорларға азаматтардың конституциялық құқықтарына әсер ететін негізгі шешімдерді келісу және бекіту жүктелді. Бұл өзгерістер прокурорларға құқық қорғау органдарымен қабылданған шешімдерді онлайн түрде бақылауға мүмкіндік берді және прокурорлық қадағалауды арттырды. Нәтижесінде осы ағымдағы жылдың 5 айында бірде-бір азаматтың конституциялық құқықтарына жол берілмеді, бұзылуына жол берілмеді. Жетсу жерінде 2017 жылы табылған арқарлы петроглифтерін құжаттандыру жұмыстары басталды. Оны Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғалымдары мен Алматы облысының әкімдігі бірлесіп жүргізіп жатыр. 3000 жылдық тарихы бар ескерткіштерді тіркеу шарасы қыркүйек айына дейін жалғасады. Ардағай Барыл әңгімелейді. Арқарлы петроглифтеріне жойылып кету қаупі төніп тұрғандығы жайлы мәселе әлі күнге дейін қоғамда қызу талқыланып келеді. Өйткені тау бөктерінде тақта тас пен қиыршықта сөндірумен айналысатын бірнеше кәсіпорын орналасқан. Қоғам белсенділері мен жергілікті билік өкілдері араласқан соң археологиялық кешен анықталған аумақта 5 жыл бұрын тас өндіру жұмыстары тоқтатылды. Арқарлы петроглифтері ұзындығы 20 ені 6 шақырым аумақты алып жатыр. Олар заманында бағыт бағдар беру, ақпарат алу сияқты функцияларды атқарған деседі археологтар. Жалпы қазіргі таңда бұл ескерткіштерге жойылып кету қаупі төніп тұрған жоқ. Біз келіссөздер жүргізгенбіз. Егер де анықталып паспорт құжаттары анықталатын болса, бұл жерді мемлекет тарапына өткізіп беруге, мемлекет қорына өткізіп беруге дайынбыз деп кісілер сөзін беріп отыр. Бұл жердің бәрі күнге қосылып жатыр, петроглифтердің табылған жері. Арқарлы петроглифтерін анықтап барлау және оны құжаттандыру жұмыстарымен Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғалымдары айналысуда. Институт ұжымымен Алматы облыстық әкімдігі сәуір айында сондай келісімге келді. Әлеуметтік желіде осы арқарлы петроглифтерін көрмеген, аяқ баспаған адамдар ойбай қиратып атыр, бұзып атыр, тасқа айландырып атыр деп әлеуметтік желіде жазып отыр ғой. Мамыр айынан бастап біз анықтау барлау жұмыстарын бастадық. Бүгінге осы арқарлы петроглифтердің 70% жұмыстары анықталып, барланып жатыр. Управление культуры защитило его перед местным мәслихатом. Мәдениет басқармасы жергілікті мәслихаттың алдында бұл жобаны сәтті қорғап шықты. Енді қаржысы бөлінсе, кең ауқымды зерттеу жұмыстарын жүргізіп, археологиялық кешен туралы ғылыми қорытынды жасалады. Ол тарихи мұралардың тиісті деңгейде қорғалуына жол ашады. Мамандар 2017 жылдан бері бұл жерде бірде-бір петроглифтің бұзылмағанын айтып отыр. Қыркүйек айында құжаттандыру жұмыстары аяқталған соң археологиялық кешен аумағы қоршалып толығымен мемлекет қорғауын өтеді. Без истории, в общем-то, никто. Тарихсыз біз ешкім емеспіз. Тіпті өзіміздің қайдан шыққанымызды да білмес едік. Ал бізден кейінгі ұрпақ адасып жер бетінен мүлдем жоғалып кетер еді. Сондықтан бұл тарихи ескерткіштерді көзіміздің қарашығындай сақтап, шағын археологиялық парк құруымыз керек. Әзірге арқарлы петроглифтерінің 10 жерде шоғырланған анықталды. Бір шоқыдан шамамен 300-350 суреттен табылып жатқан жайы бар. Әрбір петроглифтің паспорты мен карташ жасалғаннан кейін бұл жерде ашық аспан астындағы мұражайға айналдыру жұмыстары қолға алынады. Ардағай Барлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Мәскеу Олимпиадасының чемпионы Жақсылық Үшкемпіров туралы кітап жарыққа шықты. Бір туар деп аталатын деректі романды Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сәуле Дошшан жазды. Балалар әдебиетінің қолдау жылына орай, Алматы облыстық әкімдігінің қолдауымен басылған туындының тұсаукесері Талдықорғанда өтті. Орыс және қазақ тіліндегі кітап 1000 данамен шықты, 5 тараудан тұрады. Онда даңқты балуанның балалық шағынан бастап, ер жетіп есею кезеңі қамтылған. Үлкен спортқа келуі, күрестегі әділетсіздікке мойымаған саңлақтың жанкешті еңбегі суреттеледі. Олимпиада шыңына дейінгі өнегелі өмірі баяндалады. Бір туар тұлға жайлы жинақ жастарға тәлім-тәрбие беруде таптырмас құрал. Егер сіз ұлтжанды, мемлекетшіл, отан сүйгіш, батыр бала тәрбиелегіңіз келсе, бір туарды оқыңыз. Егер сіз асыл азамат, адал, дос, жақсы жар етіп балаңызды өсіргіңіз келсе, бір туарды оқыңыз. Мен осы кітабымның ішіне жақсылықтың осы ең жақсы қасиеттерін кіргізуге тырыстым. Қазір жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Хабарым жалғастырамыз. Ауғанстанның Бағлам провинциясында содырлар 10 адамды атып өлтірді. Құрбан болғандар минералды тауып, залалсыздандыратын Halo Trust коммерциялық емес ұйымының қызметкерлері. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Тағы 14 адам түрлі жарақат алған. Полицияның айтуынша шабуылды Талибан тобының мүшелері жасаған, бірақ тәліптер атысқа еш қатысымыз жоқ деп жауап берген. Тергеу жүріп жатыр. Басыма оқ тиіп құладым, тұра алмай тағы құлап түстім. Сосын терезеден секіруге мәжбүр болдым. Атыс жалғасып жатты. Үндістанның солтүстігінде автобус апатқа ұшырап 17 адам ажал құшты, тағы 18 жолаушы жарақат алған. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше автобуста еңбек мигранттары болған. Олар коронавирусқа қатысты шектеулер жеңілдетілген соң жұмыс орнына бара жатқан. Автобус қарсы бетке шығып кеткен жүк көлігіне соғылып аударылды. Сарапшылардың айтуынша Үндістанда жыл сайын жол апатынан 110 мыңнан астам адам қаза табады. Бұған көп жағдайда жүргізушілердің жауапсыздығы, жолдың нашарлығы және ескі көліктер себеп. Оңтүстік Кореяның Кванжу қаласында 5 қабатты үйді бұзу кезінде ғимарат опырылып, 9 адам мерт болды. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Тағы 8 тұрғын жарақат алған. Қазір олар ауруханада. Үйдің қирандысы жақын маңдағы аялдама алдында тұрған автобусты басып қалған. Көз жұмғандар мен зардап шеккендер осы көліктің жолаушылары. Жаңа Зеландияда 30 мыңға жуық медбике 8 сағаттық шеруге шықты. Олар еңбекақы көлемін көтеруді және жұмыс жағдайын жақсартуды талап етіп отыр. Осыған дейін билікпен болған келіссөз сәтсіз аяқталған. Медбикелер айлықты 1,5%-ке арттыруды қалайды, бірақ Жаңа Зеландияның медбикелер бірлестігі бұдан бас тартқан. Жалпы барлық медицина қызметкерлері жалақыны 17%-ке көтеруді талап етіп отыр. Алайда елдің денсаулық сақтау министрлігі бұл мүмкін емес деп жауап берген. Жаппай наразылық шарасына байланысты барлық шұғыл емес операциялар мен емханалардағы емдеу шаралары тоқтап қалды. Бүгіннен бастап Белгияда шектеу шараларының бір бөлігі алынды. Елде коронавирустың таралуы бәсеңдеп вакциналау қарқын алды. 5 миллионнан астам адам екпенің бірінші дозасын салдырған. Халықтың 3-1 бөлігі толық вакциналаудан өтті. Бүгіннен бастап Брюссель көшелерінде маскасыз жүруге болады. Дегенмен қоғамдық көлікте, дүкендерде және жабық бөлмелерде бетперде тағу әлі де міндетті. 9 маусымнан бастап мейрамханалар мен барлар, хауыздар, фитнес орталықтар ашылады. Театрлар мен концерт залдарда жұмыс істейді. Базарлар мен жәрменкелерді тек жергілікті биліктің рұқсатымен өткізуге болады. Кеңсе қызметкерлері әзір қашықтан жұмыс істейді. Түнгі клубтар да жабық. Мәдени және спорт шараларын өткізуді және Еуродағы аумағында саяхаттаудың жаңа ережелерін үкімет 10 күннен кейін қарастырады. Маскалардан түк пайда жоқ деп санаймын. Оларды көшеде тақпайтынымыз керемет болды. Көп ұзамай мүлдем тақпаймыз деп үміттенем. Мен мұнда тұрмаймын. Францияның Лиль қаласынан келдім. Қайтадан еркін тыныс алғанымыз тамаша. Шаралар жеңілдетіліп, театрлар ашылып, тұрмыс-тіршіліктің қайта жанданғанына қуаныштымын. Бүгін маска тағу режимі алынып тасталғанмен, мен әзірше тағып жүрем. Францияда да бүгін шектеулер жеңілдетілді. Ел біртіндеп қалыпты тіршілігіне орала бастады. 68 миллион халықтың 42%-ті екпенің алғашқы дозасын салдырған. Ал әр 5-ші тұрғын толығымен вакциналаудан өтті. Бүгін кафе мен мейрамханалар ашылды. Осыған дейін жұрт террасаларда тамақтанатын. Спорт залдарда жұмыс істей бастады. Жыл басынан күшінде болған коменданттық сағат алынған жоқ, бірақ мерзімі 2 сағатқа қысқарды. Енді сағат кешкі 11-ге дейін көшеге шығуға рұқсат. Бел өкілдері шаптадан кейін коменданттық сағатты мүлдем алып тастауға уәде берді. Дегенмен музей, театр, кинозал мен сауда орталықтарына кіретін халық саны шектеулі. Бүгіннен бастап санитарлық төлқұжат күшіне енді. Ол ұялы телефондағы қосымшада сақталады. Үлкен концерт, футбол ойыны, яғни 1000-нан артық адам жиналатын кез келген жерге бару үшін осы құжат қажет. Оған ие болу үшін вакцина салдыру міндет емес. ПТР-тесті жеткілікті. Тіршіліктің қайта жанданғаны қуантады, десе де сақтық шараларын ұмытпау қажет. Бір жыл бойы дәмханаға барып достарымызбен көрсе алмадық. Бүгін міне аға жеңгеммен бірге бір жыл бойы болмаған сүйікті дәмханамызға бара жатырмыз. Бостандығымыздан айрылғандай күй кешібек, енді қайтадан еркіндік берілгенде. Бірақ әрі қарай не болатыны белгісіз. Індеттің жаңа толқындары болмайды деп үміттенем. Ұзаққа созылған келіссөзден кейін Израильде жаңа үкімет құрамы жасақталды. Оны кезінде қорғаныс министр болған Нафтали Беннет басқарады. Елде 12 жыл билік жүргізген Бинямин Нетаньяху отставкаға кетеді. Жергілікті ақпарат құралдары елдегі саяси ахуалды Нетаньяху дәуірінің соңы деп атап отыр. Соңғы сайлауда премьер-министрдің партиясы ең көп дауыс жинағанымен үкімет құралмады. Өйткені мүлдем одақтасы қалған жоқ. Бинямин Нетаньяхудың өзі сайлау бұрмаланған деп санайды. Ел тарихында, тіпті кез келген демократия тарихында бұрын соңды болмаған сайлау нәтижелерінің бұрмалануына куә болдық. Біз бұған ұқсас оқиғаны тауға тырыстық. Барлық деректі ақтарып шыққан зерттеушілеріміз бар, бірақ олар түк таппады. Алайда сайлау бұрмаланғаны жөнінде еш дәлел жоқ. Әйтпесе соттарға талай шағым түсіреді. Премьер-министрдің бақталастары бас біріктіріп, үкімет жасақтады. 12 жыл бойы елді басқарған Нетаньяхудың саяси қарсыласы көп. Дегенмен олар да қазіргі басшының еңбегімен жетістіктерін мойындайды. Нетаньяху мырза, артыңызда қурап қалған дала қалдырмаңыз. Барлығымыз, бүкіл халық болып, қызметіңізді атқарған кезде жасаған талай жақсы істеріңізді есте қалдырғымыз келеді. Жеке өзіме келсек, сізді бұрынғыша сыйлай беремін. Бірақ жаңа үкіметтің болашағы да екіталай. Нетаньяху құралмағаннан кейін министрлер кабинетін құру мандаты оның басты бәсекелесі Еш Атит партиясының жетекшісі Ямбр Лапитке бұйырды. Үш аптаға созылған күрделі келіссөздерден кейін ол үкімет жасақталған президентке баяндады. Алайда оны Нафтали Беннет басқарады. Тек осы шарт орындалған жағдайда ол коалицияға кіруге келісті. Бұл коалициялық жүйенің бір ерекшелігі. Елдегі ең жоғары лауазымға сайлауда шамамен 5% дауыс жинаған кісіге болды. Бинямин Нетаньяхудың жақтастарына сөз арнағым келеді. Бірлік үкіметінің құрылуы сізге ауыр тигенін білемін. Бірақ бұл кабинет сізге қарсы құрылмаған білуіңіз керек. Ол сіздің мүддеңізге, бүкіл қоғамның игілігіне жұмыс істейді. Алайда жаңа үкімет қанша уақыт өз қызметін атқаралады. Коалициялық келісімде қайшылық жетіп жатыр. Оған кірген саяси күштер арасында да сенімсіздік бар. 2 жылдан кейін Беннет премьер лауазымын Лапитке тапсыруы тиіс. Заң бойынша министрлер кабинеті 4 жылға құрылады. Алайда ел тарихында ешбір үкімет мерзімінің соңына дейін отыралған жоқ. Ғани Мұқашева, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Әзірге айтарымыз осы, амандықта қайта жүздескенше.